Құлақтан кіріп бойдалар, жақсы ән мен дәттіки, көнілге түрлі ой салар, әнді сүйсен мен шүсей. Домбыра енкен тараған екі шекті, көп пернелі музыкалық аспап. Қазақ халқының өмірінде маңызды орын алатын, өзіндік музыкалық сипаты бар аспап. Алғаш эпикалық дәстүр шеңберінде жыр, толғау, термелерді сүйілмендеуге қолданылған домбыра кейін аспаптық шығарма күй жанрын қалыптасуына ықпал еткен. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деп бекер айтпаған қазақ халқы. Міне биыл 9-шы рет балалар шығармашылық үйінің Дарын студиясының оқушылары домбыра дастан байқауына қатысып келеді. Бұл балалардың оқу жылының алған білімдерінің қорытындысы деп есептелінеді. Байқау жас топтары бойынша 3 кезеңде өтті. Бірінші топ 6-9 жас аралығы, екінші топ 10-13 жас аралығы, үшінші топ 13-16 жастағы балалар қатысты. Биыл қатысушылардың саны 30-дан астам болды. Ата-аналардың, туыстарының қолдауы мен қошеметтері сезілініп тұрды. Домброй на серьезном уровне из младшего блока. Я хочу потом проверить через несколько лет, действительно правильно я подумала или нет. Вижу детей, которые, для которых просто домбра будет как любимый инструмент, они смогут просто, ну, какие-то там моменты своей жизни, когда станут взрослыми, все-таки играть на ней. Дети, даже вижу тех детей, которые, может быть, и разочаруются, и найдут себя в другом деле, но это будет в любом случае творчество, только то творчество, которое помогает нам жить и оставаться хорошими людьми на нашей земле. Әділ қазылар шешімі бойынша бірінші топ 6-9 жас аралығындағы жүлделі орындар. Үшінші орын Казмухамбетова Дария, Рыспаев Адильжан, Казмухамбетова Аруна. Екінші орын Қайырманова Сагида, Иманалинов Ернар, Алашбаев Алибек. Және бірінші орын Орынбек ұлы Мұхамеджан Турымбетов Бағлан. Екінші топ 10-13 жас аралығындағы женімпаздар. Үшінші орын Шукашева Айлана, Рыспаева Аяулым. Екінші орын Заркан Санжар, Хакимова Тамирис. Бірінші орын Кадырбеков Саят, Айменова Мадина. Үшінші топ 13-16 жас аралығындағы женімпаздар. Үшінші орын Жумабаева Айгүл, Альмухамбетова Дильнас. Екінші орын Алиев Амирхан. Бірінші орын Туржанова Еркежан. Гран-при иегері Уалиева Жансұлу. Балалар мен ата-аналары уақыттарын бөліп келгендеріне алғысымызды айтамыз. Күй ойнайды қазағымның қанында, күй ойнайды қазағымның жанында, жүрегінің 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 күмбірлеген домбырасы барында.